Өңір кәсіпорындары өндіріс қуаттылығын арттырып, шетел нарықтарын бағындырмақшы. Мысалы, блок серіктестігі резалин өндірісін 92% арттырыпты. Биыл Иран, Пакистан, Тәжікстан елдеріне өз өнімдерін жөнелтуді жоспарлауда. Серіктестіктің бүгінгі тыныс-тіршілігімен бақ өкілдері танысты. Блок серіктестігі 9 жылдан бері электр және гидроақшаулағыш материалдар шығарумен айналысады. Өткен жылы кәсіпорын 630 миллион теңгенің өнімін шығарыпты. Резалин өндірісі 92% артқан. Бұл материалдарды ғимараттардың төбесіне төсейді. Олар ылғалды және ультракүлгін сәулелерін өткізбейтін қасиетке ие. Бүгінде блок серіктестігінде 97 адам еңбектенеді. Тәжірибесі толысқан жұмысшылар 115 мың теңге жалақы алады екен. Басшылықтың айтуынша, қалғандарының да айлығы 47% көтеріліпті. Наша компания ТО-блок на блок серіктестігі шығаратын өнімнің сапасы жоғары. Қазақстан және Ресей кәсіпорындарынан сұраныс көп түседі. Әсіресе Қазақмыс, BI Group сынды алпауыт компаниялармен жүздеген құрылыс және өндірістік мекемелер тұрақты тұтынушыларымызға айналған. Олар тауарымызды ешбір делдалдарсыз тікелей сатып ала алады. Өткен жылы облыстағы өнеркәсіп кәсіпорындары барлығы 192 миллиард теңгенің өнімін шығарыпты. 66% Облыстағы өнеркәсіп өндірісінің 66% өңдеу өнеркәсібіне тиесілі. Әдеттегідей тағам және машина жасау саласында көп өнім шығарылады. Сүт өңдеу көлемі 22%, сұйық май 9%, нан өнімдері 4% өсті. Мамандардың айтуларына қарағанда, былтыр машина жасау зауытының да тапсырыстары 2,5% артып, 22 миллиард теңгеге жетті. Әсіресе теміржол кешені мен мұнай-газ салаларында келісімшарт көп жасалыпты. Үстіміздегі жылы аймағымызда құны 13,5 миллиард теңге болатын 8 жобаны жүзеге асыру жоспарлануда. Арасында ең ірі дегендері қант, саңырауқұлақ, кірпіш және кондитер өндірістері бар. Жобалар сәтті іске қосылса, 540 адам тұрақты жұмысқа орналасады. Берік Қасен, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.